Парламенттің және еліміздегі мемлекеттік органдардың қабылдаған бүкіл заңдары мен құқықтық актілері конституция ережелеріне толықтай сәйкес келуі тиіс. Бүгін конституциялық кеңестің төрағасы Қайрат Мәмиді қабылдаған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осыны ескертті. Қабылдауда кеңес төрағасы ата заңымыздың аясындағы құқықтық реформалардың жүзеге асырылу барысын және алдағы жоспарларын баяндады. Сондай-ақ конституция күнін мерекелеуге дайындық барысын мәлімдеді.